Қазақстан Республикасы парламенті сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев бастаған халық қалаулары Атырауға келді. Сапар барысында олар жергілікті мәслихат депутаттарымен жүздесіп, өңірде қалыптасқан өзекті проблемаларды сараптады. Елімізде өндірілетін көмірсутегі шикізатының 65% шоғырланған Атырау облысының ел экономикасына қосатын үлесі қомақты. Еліміз бойынша интенсивті бағытта дамып келе жатқан мұнай өнеркәсібінің өңір экологиясы мен қоршаған ортаға кері әсері де орасан. Мұнай компанияларының қоршаған ортаны ластағаны үшін төлейтін экологиялық эмиссиялары республикалық бюджетке кетіп жатыр. 2021 жылы жаңа экологиялық кодекс қабылданғаннан кейін бюджеттік және салықтық кодекстерге өзгеріс енгізілді. Енді үздік қолжетімді технологияларды енгізген мекемелерге үкімет 2025-2035 жылдарға дейін эмиссиялар үшін төлемдерден босатады. Атырауда ол шамамен 150 миллиард теңгені құрайды дейді жергілікті мәслихат депутаттары. Өңірдегі тағы бір өзекті мәселе жергілікті жерге түскен салықтарға орта ортақ болуы. Мысалға 2022 жылы 280 миллиард теңгенің көлемінде, ал 23, 24, 25 жылдары 460 миллиард теңгенің көлемінде біздің қаржы әкетілейін деп тұр орталыққа. Ал біздің экологиялық, соның ішінде инфрақұрылымдық мәселелерді шешіп алу үшін, бана санап айттым, ең негізгілері 330 миллиард теңгенің көлемінде. Сондықтан, егер де біздерден алып қойларды түпкілікті азайтса, қазіргі бюджеттік кодекстің 80-ші бабында өзгерістер енгізілетін болса, онда тіпті біз өзіміздің қаражатымызбен субвенциялардан бас тартуға мүмкіндігіміз бар. Жергілікті мәслихат депутаттарының ұсынысын тыңдаған сенат төрағасы жалпы еліміздің саяси экономикалық даму стратегиясы туралы айтты. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев осы аптада «Егемен Қазақстан» газетіне берген сұхбатында демократиялық реформалардың жүйелі ғана емес, ешқашан кері қайтпайтын түбегейлі сипатқа ие болғанын қадап айтты. Жалпы өткен жылы азаматтарымыздың конституциялық құқығының қорғалуына кепіл болатын жоғарғы орган конституциялық сот жұмысын бастады. Алғаш рет азаматтарымыз аудан және облыстық маңызы бар қала әкімдерін тікелей сайлады. Осы және өзге де жетістіктер мен бастамалар биылғы жылы да жоғары көрсеткіштерге қол жеткізуімізге берік негіз болады деп сенеміз. Сонымен қатар сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев бастаған сенаторлар жергілікті жастармен кездесіп, ұсыныс пікірлерін тыңдады. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан.